Біз Калининградтағы дәрі-дәрмек өндіретін акционерлік қоғамның құрамына кіреміз. Біздің компания бір орында тұрмады және фармацевтика саласындағы жаңа технологияларды қадағаларды. Кәсіпорын басшылығы фармацевтикалық өнімді құру, жабдықтың өнімділігін артыру кезінде шығындарды азайту әдісін іздеумен айналысты. Ісікке қарсы дәрілік заты шығарудың толық циклын ұйымдастыру үшін біздің кәсіпорын шыны ампулаларды дәрілік препаратпен толтыруға арналған жаңа, заманауи жабдық сатып алуға шешім қабылдады. Препаратты ампулада қолдану дәрілік затты дәл мөлшерлеуді қамтамасыз етеді. Маған, қоғамның бас дизайнері ретінде, сапалы жабдықты таңдау тапсырылды. Мұндағы шығындар анықтаушы фактор болмады. Ең бастысы, жабдық толығымен автоматтандырылған, автоматты бақылауды қамтамасыз етеді, сағатына кемінде 7000 бөтелке шығарады. Өндіріс үшін біз 2 миллилитр дозасы бар ампулаларды қолдануды шештік. Мен шыны ампулаларды ерітіндімен толтыруға арналған автоматты жабдықты іздей бастадым. Біздің кәсіпорынның бас инженері жабдық өндірушілеріне хабарласуға кеңес берді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Сайтқа кіріп, машинаның қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Өнімділігі сағатына кемінде 7000 ампула, 2 миллилитр мөлшердегі шыны ампулалар. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар мұнда машиналарды шығармады, бірақ олар оны тапсырыс берушінің өтініші бойынша келесі жылдың соңына дейін әзірлеп шығара алады. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Интернеттен әртүрлі контейнерлерді толтыруға арналған жабдықтар шығаратын Қытайдан компания таптым. Мен оларға қоңырау шалып, нақтыладым, олар осындай жабдықты қажетті параметрлермен жеткізе ала ма. Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол өз кәсіпорнының инженерінен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен шыны ампулаларды толтыруға арналған жабдықты өз бетімше іздеуден бас тарттым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен танысқанымды есіме түсірдім. Мен таптым, оны визитка, және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады, нақты ма жеткізумен айналысады, автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының сайтын таптым. Ондағы ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сақтың заманауы болғаны ұнады. Жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер ұсынылды. Байланыс үшін көптеген байланыстар жасалды. Мен сақтың 2003 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді. Және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен шыны ампулаларды құруға және дәнекерлеуге арналған автоматты жабдықты іздетінімді айттым және қалаған машинаның сипаттамаларын атадым. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген машинаның нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты, машина жұмысының бейнесін электронды поштаға жіберді. Мен шыны ампулалардың қоршау бункеріне қала орнатылғанын, содан кейін таратылып, конвейер арқылы қыздырғыштар аймағына түсіп, олар газбен дәнекерленгенін көрдім. Сонда бақ, менеджер дағын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Маған жабдықтың ұсынылған нұсқасы ұнады. Мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз шыны ампулаларды толтыруға және герметизациялауға арналған автоматты жабдықты жеткізу туралы келісім жасастық. Мен маманға біздің ампулаларымызды тестілеуге арналған дәрі-дәрмектерді тапсырдым. Келісім шарт жасалғаннан кейін 30 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып,
жабдықтауын екенін және бір аптадан келін оны жеткізуді жүзеге асыратынын айтты, ал жеті күннен келін біз шыны ампулаларды қолуға және дәнекерлеуге арналған автоматты машинаны алдық, реттеуші жабдықты жинап, баптады. Біз машинаны сынақтан өткізе алдық. Жабдық жоғары сапалы тот баспалтын болаттан жасалған. Дәрі-дәрмектің дозасы автоматты түрде ампулада 2 мл дәрі-дәрмектен, содан кейін газбен дәнекерлеуден өтті. Басқару қарапағым және қарапағым. Машина үздіксіз жұмыс істеді. Нұсқаулық, мен, соның ішінде, шыны ампулаларды құлуға және дәнекерлеуге арналған жабдықтың ұсынылған нұсқасына рыза болдым. Болашақта мен ампулаларды жууға және кептіруге арналған машина сатып алу үшін осы компанияның менеджеріне хабарласуды жоспарлап отырмын. Кез келген сатып алуды таңдауда білікті кеңес қажет. Егер бұл кеңес кәсібі маманнан алынған болса, жоба сәтті болады.